Қазақ 777 кз біз бастаймыз. Ассалаумағалейкум, достар, иә, қалайсыздар? Короче, барғыш, бүгінгі видеода біз короче, мына короче, мына наречик деген бар емес пе, да? Наречик деген бар емес пе? Осыған кіріп, короче, осы наречикте ойнап, короче, яғни лут жинағанда тек қана көк зонаның лутымен топ бір ала аламыз ба деп ойламаңыздар, конечно. Короче, достар, бүгінгі видеода көп созбай айта салайын, қысқартып. Бүгінгі видеода біз былай істейміз, алай істейміз демей ақ қояйын. Короче, бүгінгі видеода біз қысқаша айта салайын, яғни бүгінгі видеода біз тек қана, яғни автомат патрондары мен топ, яғни автоматтармен ғана топ бір алатын боламыз. Дробак қолданбаймыз, пистик қолданбаймыз, пистолеттер вообще болмайды, ПП патрон болмайды. Тек қана бізде автомат патрондар ғана. Ендеше біз видеомызды бастаймыз. Достар, енді біздің каткамыз босап қалыпты, біз ана жерге түсеміз деп тұрмыз. Көк зонаға қарай түспейміз, себебі көк зонаға қарасақ, енді көк зонаға түсе салайық. Достар, енді жарайды қойшы. Бәрі ана жаққа түсіп отыр, көк зона жақтағы. Біздің ана жақта, себебі мына жақтарда, достар, көбіне рюкзактар табылады, сол жерден ұнайды маған. Ал рюкзак бар жерде автомат патрон точно болуы әбден мүмкін. Өзі ФФА, автомат патрондары көп қой. Көптеген оружиялар автомат. Снайперский, оларды да алмайды. Мә, коряк ала алмаймын ғой онда. Ал достар, енді ренжімеңіздер, ой. Тез шық, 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 братан, шығып кет, шығып кет. Қазір қысылып қап жүріп, бәлесінен алайық. Қысылып қап. Так, қазір МК аламыз ғой. Деп қояды дейді бір бала. Достар, енді малын киіп тұрады, домбассаларда, мына лашықтарда кейде үшінші уровень рюкзак шығып жатса, кім біледі. Мен бір рет жүргенде үшінші уровень рюкзагын тауып алғансың ғой, прикиньте. Дәл осы лашықтың ішінен. Скар бірдеңкелер шығады кейде. Автопатрон әне екінші уровень рюкзагы жатыр. Достар, кімде мынандай кездер болып кетті? Достар, маған челлендж түсірме дейді. Челлендждер ұнамай бара жатыр десеңіздер, айтыңыздар өйтіп. Мен сіздерге алдамай ақ қояйын өтірік. Достар, неғып мынаны алып алдым бересің, да? Бірақ атып атып, біраз айдалаға атып атып тастайық та онда. Просто ол үшін резерв. Так, мына патрондарды онда лақтырып тастайық. По-моему, біз мына жерге келіп едік қой, да? Түсе лағып кеттік қой. Көтір-көтір суға атсайық. Енді бұны жазып қоймаңыздар комментарияға. Болды, бітті енді оқу. Енді сенімдірек болады, видеоны құрт жібермейді. Берекетті алмайды. Жүз айын жүзгізбей қойды ғой. О, қазір сары түсі мынаның неменесі болса, тіпті зор болатын еді, әйтпесе ойнамай бүйтіп. Маған сары керек. Немесе менде скиндер жоқ, перезарядный скин болса жақсы еді. Бірақ ол да жоқ. Достар, мынау неғыл дейді? Қайдан қыпым алып қалды? Жоқ, азайған жоқ, 5 қыпым азайыпты. Жоқ, азайған 5 қыпым. Достар, енді кешірім өтінемін. Бұндай ошибкалар кетіп жатқанына. Ренжімеңіздер, мен осы келген жағыма байланысты, келген ауылыма байланысты сет осындай қуып ұстайды. Ол үшін комментарий жазып, мен неменем дәрежемді түсіріп жібермеңіздер. О, АК. Это, ойнама балапан бір бақылатам. Үшінші левелдің шлемі ғой. Өте. Достар, енді мен Тимур персонаж қазірше жоқ. Ал Тимур персонаж шығатын болса, достар, уәде беремін сіздерге, фабрика бірдеңкелердің үстіне түсіп топ бір алу, сондай бірдеңкелер жайлы айтатын боламын. Тағы не қалып жүр? Достар, қазірше пинг болып жатыр. Ой, блин, бірдеңкелер шығып кетпейтін еді, достар, енді қазір күте тұрыңыздар. Достар, енді кешірім өтінемін барлықтарыңызға. Енді менде бағана бір ошибкалармен сәтім ұстамай қалып барып, зона қысылып қалдым кішкене. Кішкене хыпым азайып, зонадан келген түрім. Зонадан келе салысымен сіздерге видеоны бастап тұрмын, достар. Так, енді зона қайда болады? Ема, дядя. Жеті ақ адам қалған ғой, достар, енді сәт ұстамай қалып ары бері жүрдім. Потом сәт істеп кетті, өз-өзінен автоматически түрде. Бес ақ топ алтыда тұрмыз қазір. Топ беске кіруге мүмкіндік бар деген сөз, яғни тез ана вышкаға отырып алайық, қазір грибок жеп. Аптечка вообще жоқ, достар, бізде. Аптечканы бағана жол бойы құртып келдім. Максиммен бір тоқтап, бір отырып, бір тоқтап. Ема. Қай достар, менде Максим болған жақсы болды. Зона қайда, мен әлі біраз бар жүзу керек еще как. Сонда да Максимнің арқасында құтылып қалдық. Достар, осындай сәт ұстамайтын балалар болса, вот сіздерге айтатын ақыл кеңесім, Максимді алып алыңыздар. Ой, бу. Ешкім жоқ па, кішкене отырып алайық. Ома, топ, достар, біз топ беске кірген, топ бір алу керек бізге тек қана. Достар, енді бір түрлі дыбыстар шығып жатса мән бермейміз. Иә? Ой, о, достар, мына қисық кетіріп тастағансың ғой, ё-моё. Сонша бір елең теріс деп қояйық. Еңбек қой бұның өзі. Так, соны мен жақта болса жақсы болатын еді. Фабрика, фабрика, фабрика. Ой, бу. Так, так, так. Что-то так дегенді көп айтып кететін болыппын ютуберлер секілді. Ой, мамочки, дядя. Так, отыр, тез отыр, отыр, отыр. Ешкім жоқ па? Қазір отырып лусайт етіп алайық ана жерде немене. Түсіпті міне тұр ғой. Анау емес, мынау. Тез отыр. О, аптечка. Тез теорик кет, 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 кет. Қарсыластарым, менде жалғыз броня ғана бар. Ай, шлем ғана бар үсті. Қазір вышкаға отырып жатқан себебім осы, достар. Біреу бастан атып атса да кішкене. Возможно дейді ғой, короче. Көмек түсіп қалады да, енді. Қазір крисовать етіп отырмын мен. Достар, жазып кетпеңіздер, пожалуйста. Сен крисасың, анау мынау деп. Еркекше жүрдік қой, енді еркекше кетейік та. Граната ғана. Чё-то ешкім көрінбейді ғой. Ау, қайдасыңдар? Мен кірдім деп қояды. Біреу Мен ау, мен кірдім деп қояды дейді. Ема, дядя, зонаға қатты кесіп қоя тұр. Что-то кеттік ақырын ақырын. Достар, зона қайда екенін білдік. Қазір өліп қалмасам болды, жарар еді. Төрттің бір адам жоқ шығар деймін. Тек отыр, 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 отыр. Адам жоқ секілді. Достар, адам жоқ секілді. Төрттің бронесі шығып қалса екен, пажи, пажи. Қазір мына ойыншылардың бәрі төрттің бронесін ұтқан шығар. Үштің, ой. Достар, бізге алуға болмайды тез. СВД, СВД, СВД. Тез, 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 тез. Отыр, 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 отыр. Ой, отыр. Достар, енді. Қазір мен шарасыз үйде дейді ғой, короче. Сондаймын. Кеттік, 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 кеттік. Алға противный газы жоқ. Ой, СВД мен бір қатты ойнап қоятындай көрініп тұрмын өзі. Қатты ойнап қоймаймын енді. Ойнап ойнаймыз. Кәдімгі жұрттан баласымен келмейміз біз деп қояйық. Қарапайым жұрттың баласымыз кәдімгі. Ема, дедіңгі. Өз зонам жоқ, былай қарайды екен ғой. Соны мен де оқысам, пажы, о, мен екен. О, братишка, салам. Ема, 6 адам қарап кеткен ғой сразу. Жаттай қалсын ғой үстім. О, ема, достар. Жігіт көк зонадан келген ғой деймін. О, нә қылған стиканың барын ішті. Сүруден тыға берген бе? Қарайықшы, не не бар екен. Сковородка алу керек бізге. Бәрін тығып тұр ғой қалтасы. Ойбай! Дима, деді, достар, кім көрді, кім көрмеді? Дима, достар, екі адам жүр жанында. Байқадыңыздар ма? Кім байқап қалды? Достар, тезірек бірге барып алдық, короче. Достар, бізде раз на раз. Мә, достар, прикиньте. Мен ама түсіп үлгердім. Ә, достар, зона міне болмады. Жа, достар, осымен видеоның соңы. Сіздермен бірге болған мен Қазақ жеті жетпіс жеті қыз. Иә, достар, осымен чао, видеоның соңы.